алейкум ардақты ағайын еферде сұхбат бағдарламасы өздеріңізбен бірге мен бақтияр хамит осы апта елімізде геология және жер қойнауын пайдалану апталығы болып жарияланды бұл ретте отандық геологияның даму деңгейі қандай және алдағы уақытта оның алдында қандай міндеттер тұр осы және өзге де сұрақтарға жауап алу мақсатымен индустрия және жаңа технологиялар министрлігіне қарасты геология және жер қойнауын пайдалану комитетінің тұрағасы базарбай нұрабаев ағамызды студиямызға қонаққа шақырдық базарбай қанайұлы қош келдіңіз қош келдіңіз. енді осы жалпы геология саласының бүгінгі ә, жай күйі қалай содан бастасақ мынау no, өздеріңіз білетіндей кешегі үкіметтің кеңейтілген мәжілісінде елбасы ө, осы геология саласын басты атап өтіп ө, сол саланы ө, жұмыстарды күшейту жөнінде көптеген тапсырмалар берілді соған байланысты біздің министрлік тиісті шараларда қолданып ө, көптеген жұмыстарды жүргіздік енді ө, бұлай енді алып қарағанда біздің мына минералды шикізаттар қорын алып отырсақ оның ішінде біздің қорда ө, 16% алты процент он алты MM пайыз қоры бізде болып табылады және алты процент жаңағы хром сол біздің бүкіл байлықтарымыздың и тағы басқа әртүрлі бізді қорлар жеткілікті соның саласында 90 жылдардан бастап алып қарасақ бүгін таңда біздің шикізат өндірісінде мұнай саласының жиырма жиырма бес миллион тонна мұнай өндірілген болатын болса бүгін ол төрт есеге өсті мынау алтын саласы өндірілуі екі есеге өсті хром марген салалары сегіз есеге өсті сондықтан одан бөлек біздің экономиканың локомотиві дейміз мына индустриалды инновациялық дамудың бағдарламасы аясында көптеген өндіріс ошақтары ашылыпжатыр көптеген жұмыс орындары ашылып жатыр. оның бәрі шикізат қорының талап етеді сондықтан да біздің мына геология саласының басты мақсаты осы біздің минералды шикізат қорын көбейту оның айналасында айна бізде нақты бағдарламалар бар біздің тұжырымдамамыз 2030 жылға дейін бекітілген енді келесі бағдарламадағы басты мәселе біз осы барлау жұмыстарын күшейту өйткені бүгінгі таңда біздің қорлардың көбісі мына біздің жер қойнауын пайдаланушылардың өндірісінде жұмыс жатыр сондықтан ә, қорды көбейту керек ә, біздің елбасы айтқандай ә, мысалға біз ә, 35 жылдан кейін ә, біз шикізат қорын пайдаланғымыз келсе бүгіннен бастап жұмыс істеу керек деген ол айтқан сөзі бар Шынқыс. және қашағанды ұмсаға, біз 20 жыл бұрын әңгімені бастап ә, келіссөздер жүр жүргізіп едік міне бүгінгі таңда сол қашағанның жемісін бүгін көріп жатыр халық Ә, сол, сол айтқандай біздің геология саласында қор деген мәселені біз 20-30, 50 20 жылға алда жүріп отыруымыз керек сондықтан ә, біздің көптеген жұмыстардың бәрін ә, тыңғылықты жүргізу үшін оны көбейту үшін соның айналасында көптеген жұмыстарды біз жүргіздік кезінде жасырын емес геология саласы бір кеңестік кезеңде айтып отқаным ғой ерекше бір дамығаны бар егемендік алған жылдардан кейін сәл құлдырағаны шындық енді бұл ретте осы өткен жол аяқталған ер қазэнерж форумында мына қазгеология компаниясының басшылығы ә, елімізде геологиялық зерттеу орталығын құру идеясын ұсынды осы бағытта қандай бір жұмыстар жасалып жатыр ма иә ол дұрыс айтып отырсыз мына каз нерgде көптеген мәселелер көтеріліп мына геология саласында мына ғылы ғылыми тұрғыда даму мәселелері кішкене ә, тұрпағаны бар сол мәселеге бойынша біздің үкіметтен министрліктен тапсырма алып оны біз тікелей қаз саласына тапсырма беріп мына назарбаев университетпен біріге отырып ол геологиялық орталықташу, ғылыми орталығын сол орталықтар қазір толыққанды жұмыс жүргізіп жатыр келіссөздер қол қойылған жерлерін белгілеген сол бүгіннен бастап ол жұмыстар жүргізіп жатыр оның ішінде оның жаңағы лаборатория саласында ол жерде жаңағы ғылыми өндіріс саласы оның ішінде оқулық саласы деген бар және біздің жаңағы керінді сақтайтын орын біздің мына геологиялық ақпаратты сақтайтын орындар және бірнеше жаңағы ғылыми орталықтарды сонда ұйымдастырғымыз келіп отыр ол жұмыстар жүріп жатыр қазір ал енді қазір бір мынадай мәселе бар жақсы маман қайдан табамын деген мәселе ғой енді былайша айтқанда бұл ретте сіздерде де бір қиындықтар көріп сияқтысыздар осы мәселемен қалай былайша айтқанда шешуге талпынып жатсыздар иә бұл yeah, өте дұрыс мәселе оны көптеген жерлерде ә, бірнеше біздің ақсақалдар ә, да көтеріп жүр халықтың арасында да сөз бар ә, жас жастарды көптеп осы геология бүгінгі салада ол көптеген қиыншылықтар болған бүгінгі таңда оны біз шешу жолдары бар біз оны бірінші мынау мектеп жасынан бастап мектептен бастап дайындағымыз келіп отыр ол мысалға бір жас геологтар деген біздің ұйымдар бар сол бес алты бізде осы команда бар қазақстанда біз жақында россияға барып ә, Рос мен бірігіп ә, жағы келісімге қол қойдық сонда ә, осы снг саласында соны дамытамыз деп оған олимпиадалар ұйымдастырамыз деп соны біз министрліктің тарапына министрдің ә, келісімін алдық мінекей біздің ұлттық ә, компания қазгиология арқылы біріге отырып біз соны 14 төртінші жылы снг нің олимпиадасын ә, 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 алматыда өткіземіз деген жоспарымыз бар оған 200 жүз қатысады одан бөлек мына болашақ бағдарламасымен өте көп жұмыстарды жүргізіпватырмыз Болашақта бітіріп келген өзі осы геологияның өзі комитеттің өзі саласында істеген жігіттер бітіріп уже қайтып келіп жұмысты өзі батыр біздің тағы да өзіміздің жұмыскерлерді болашақ программасымен оқуға жібердік ал жаңа айтып кеттіңіз мына саланы дамытудың 2030 мың отызыншы жылға дейін арналған тұжырымдамасы бар деп осы құжат қазіргі біздің іске асырып жатқан индустрияландыру бағдарламасымен қаншалықты үндескен иә бұл біздің 2030 мың отыздағы тұжырымдама осы индустриялық үдемелі бағдарламаға сай жасалынған өйткені осы барлық өткізетін құрылыстар мекемелер заводтардың барлығы бірінші очередь оған шикізат керек осы біздің кен орындарды береміз ө, соған байланысты жұмыстар жүріп жүр жатыр қазір оның бағдарламаның нақты орындалуы осы біздің ә, жаңа айтқандай салалық бағдарламалар он төртінші жылғы қазір он тоғызыншы жыл одан кейін жиырмасыншы жылы ол әр бағдарламаның өзінің қойылған жағы алға қойылған мақсаттары бар сол мақсаттарға бағдарлама бойынша жүзеге асырылы жатыр деп ойлаймын базарбай қанайұлы және соңғы сұрағымыз өйткені біздің хабарымыздың уақыты шектеулі мына геологиялық қор жайында не айтар едіңіз қазақстан жаңа басында айтыңыз бірқатар мәселелерді геологиялық қор бізде мына астанада және біздің бес департаментте өңірлік департаментте орналасқан одан бөлек оның барлығы өз қазіргі талапта біздің осы бағдарлау барлау жұмыстарына өте ол қажетті Ө, керекті құжаттар одан бөлек біз осы жақында барып россиямен келісімге отырдық өйткені неге совет үкіметінің заманында біздің бірінші түп нұсқаның бәрі москваға тапсырылған соларда қалған ғой иә барлығы қазір ол ресейде 80 мың біздің есеп геологиялық есептер жатыр екі жарым миллион а бір форматтағы геология геофизикалық карталар жатыр сосын 28 миллиондай а төрттегі біздің геологиялық геофизилық құжаттар жатыр біз жат ала аламыз оларды соның бәрін біз келісімге отырып олар біз қазір жұмыс тобын құрдық сол жұмыс тобы жұмыс жасап жатыр соған керекті бізге жоқ барлық материалды біз есебін шығарамыз да оның бәрін бізге беретін болып сонда келісімге отырдық жақсы базарбай қанайұлы сізге осы уақыт хабарымызға қатысқаныңызға алғыс айтамыз және геология саласы да болашақта осы қазақстан экономикасының дамуына өлшеусіз үлесін қоса берсін деген тілек рахмет теле көрімен қауым осымен бүгінгі хабарымыз тәмам эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар